Алматының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сотында Гүлмира Сатыбалдының ісі бойынша негізгі сот процесі басталды. Гүлмира Сатыбалды мен оның бұрынғы көлік жүргізушісі Мәди Батыршевке кәсіпкерді заңсыз бас бостандығынан айыру және асыра мөлшерде ақша бопсалау бойынша айып тағылған. Гүлмира Сатыбалды Астанадағы мекемеден Алматыға жеткізіліп, екінші айыпталушымен бірге сотқа қатысып жатыр. Сот залынан фото видео таратуға рұқсат жоқ. Сот отырысына жәбірленуші кәсіпкермен оның екі ағасы қатысып отыр.